Алматы облысы Қарасай ауданы Бекболат ауылы 1 май орта мектебінің қазақ тілі және әдебиет пәні мұғалімі Оразбекова Амангүл Шаймұратқызы, Алтынсарин төс белгісінің иегері. Тақырыбы Ілияс Жансүгіровтің құлагер поэмасы. Сабақтың негізгі мақсаттары әдеби шығармаға сюжеттік композициялық талдау жасау, шығарманы басқа өнер түрлеріндегі осы мазмұндас туындылармен салыстырып, тарихи және көркемдік құндылығын бағалау. Сіздер сал мен серінің айырмашылығы неде? Мына суреттегі жатқан адам кім деп ойлайсыздар? Кішкене ойланыңыздар, бұл адам кім? Және бұған қандай анықтама берер едік? Осы суретке қарай отырып, сал деген кім, сері деген кім? Олар қандай адамдар деген ой түйін жасап, кішкене ойлануға 2-3 минут уақыт беремін сіздерге. Сіздер ойланды деп ойлаймын. Енді осы